джон бивер қорқынышты жеңу жетінші тарау қорқыныш рухы рухани қақтығыс рухани құралдарды қажет етеді қорқыныш рухын дөп танып жолы жеңгіміз келсе екі нәрсені анық білуіміз керек біріншіден қорқыныш жасқан шақтық дегеніміз рух екіншіден бұл рух құдайдан емес Үйткені құдай бізге қорқыныш емес күш сүйіспеншілік және ұстамдылықты дартатын киелі рухын сыйлады тимотеге арналған екінші хат бір жеті грек тілінде рух сөзі пневма стронг сөздігіне сүйенсек киелі рухты да адам рухын да арам рухты да білдіретін сөз осы сонымен қорқақтық жасықтық дегендер туа біткен немесе кейін қалыптасқан мінез емес рух олай болса қорқынышпен ой сана немесе ерік жігерден кейінде күресу бос әурешілік позитивті көзқарас қорқынышты жеңе алмайды рухани қарсылыққа тап болсаңыз рухани құралдармен ғана жеңе аласыз рухани әлемде әрекет етуіміз керек білімі де білегінің күші де жеткілікті адамдар кейде өздерінен қай тұрғыдан қарасаң да әлдеқайда әлсіз біреуге төтеп бере алмай жүреді неге бұлай бәрі жақсы болған күнде де ертеңгі күні жағдайым нашарлап кетеді деп уайымдайды ешқашан жүзеге аспайтын қауіп қатерден сақтануға бар күшімен уақытын сарп етеді ертеңін уайымдап бүгініне қуана алмайды ондай адамдар санасымен бәрін түсініп тұрса да қорқынышын тежей алмайды оларды қорқыныш рухы билеп алған адами әлсіздігімен күресудің орнына мәселенің рухани әлемдегі түп тамырын жұлып тастау керек қайтсе де өз дегенін істететін адамдарды көрген шығарсыз олардың білімі мен мәртебесі қандай болса да қашанда мысы басып тұрады қолында ешқандай билігі де жоқ шығар бәлкім дегенмен жұрттың бәрін өз дегеніне көндіреді неге дейсіз ғой ондай адамдар басқаларды қорқыныш рухының көмегімен басқарады сол рухты өз мүддесі үшін пайдалануды үйренген бірде өте табысты кәсіпкермен дастархандас болғаным бар исаға келгенге дейін кәсібін қандай жолмен жүргізетінін айтты адамдарды қорқытып үркітіп көздегенімді қайтсем де алатынмын қала әкімшілігіне кіргенімде бойымдағы құдіретті анық сезетін едім алдымдағы адамдардың менен қаймығатынын ұнататынмын қала мәслихатының өзіне де талап қойып талабымды орындататынмын бойында қорқыныш рухы бар еді қала басшыларының өзі мәртебесіне қарамастан оған қарсы келуге батылы жетпейтін еді. Бақылаушы рух жетпейтінбалшыухс пайғамбар пұттарға табынып кеткен исраил халқынан қаймыққан жоқ бір өзі бүкіл халыққа қарсы тұрғаны керемет батылдық. сегіз жүз елу жалған пайғамбарда яты жеңе алмады Не деген жүрек жұтқандық десеңізші мыңға жуық дін өкіліне қарсы тұрған жалғыз пайғамбар ілиястың жүрегін тіпті патшаның қаһары да бөлкеткізген жоқ мұндай батырлар кемде кем алайда осы батырымыз бір әйелдің қоқан лоққысынан зәресі ұшып шалғайға қашып кетті де тау үңгірде жатып өзіне өлім тіледі мұны қалай түсінеміз психолог әлде бір себептермен әйелдерден қорқатын болған деп ұйғарар еді мұндай пікірмен келісе алмаймыз исраил халқының жартысы әйел заты емес пе жоқ Езабелдің жіберген сәлемі шын мәнінде жойқын рухани шабуыл болатын оның жанында бүкіл халықта, жалған пайғамбарлар да патшаның қаһары да түкке тұрғысыз еді ілиясқа қарсы келген Езабелдің өзі емес өте мықты бақылаушы рух еді адамды қорқытып жасытып тастайтын рух патшада да жалған пайғамбарларда да мындай рух болған жоқ осы рух туралы киелі жазбаның не дейтінін оқып көрек. еху мен езабелдің ұлы жорамның арасында болған әңгімеге назар аударыңыз жорам ехуді көргенде одан аманшылық па еху деп сұрады сонда еху неткен аманшылық болсын өз шешең езабел әлі жаратқан еге опасыздық жасап жалған тәңірлерге табынып сиқырлықпен молынан айналысуында емес пе деп жауап қайтарды патшалықтар туралы төртінші жазба тоғыз жиырма екі деген сөзді оқығанда ертегі кейіпкерін көз алдыңызға келтіріп шатаспаңыз сөз ұзын сапты сыпырғышқа мініп алып түнделетіп ұшатын әлденені күбірлеп жүріп түрлі шөптерді қайнатып у жасап жүрген кемпір жайында емес Сыйқыршылық дегеніміз басқа адамдарды өз бақылауында ұстау жындарды шақырып сиқыршылық жасайтындар да бар бірақ сиқыршылық мұнымен шектелмейді пауыл елшінің ғалаттағы сенушілерге жазған мына сөзі бар от түйіксіз аңқау ғалаттықтар ай сендерді біреу сиқырлап қойды ма иса мәсіхтің айқыштағы өлімін көз алдарыңнан кетпестей етіп суреттеп беріп едім ғой ғалаттықтарға арналған қат үш бір. оларға ешкім сиқырлы сусын ішкізіп басын айналдырып қойған жоқ паулдың айтып тұрғаны ғалаттықтарды ақиқаттан адастырған жалған ұстаздар бұл ұстаздар бақсы балгер емес окульттік абыздар емес алайда оларда бақылаушы рух бар сол арам рух бүкіл қауымға ықпал Езабелдің бойындағы бақылаушы қорқытушы рухтың мықтылығы сондай патшаны да ел ақсақалдарын да бүкіл исраил халқында да ұстады оған ілияс пайғамбардың өзі де қарсы тұра алмады жүрегіңізге үрейдің ұялауына жол берсеңіз тыныштықтан сенімнен батылдықтан табандылықтан қауіпсіздіктен айырыласыз бұл тізімді жалғастыра беруге де болар еді. Жанын қинаған қорқыныштан позитивті ойлау арқылы өз бетінше арылуға тырысқан талай адамды көрдім қорқыныштың себебімен емес салдармен күресу жеңіске жеткізбейді ағаштың жемістерін түп түгел жинап алсаңыз да біраздан соң жемістер қайта өсіп шығады тамыры мықты болса ағаш жеміс беруді тоқтатпайды сондықтан жасқан шақтықты жеңбек болсаңыз оның артында тұрған рухани күшке қарсы шығуға Қауымдағы бақылаушы әрі қорқытушы рух біздің қауымдардағы кейбір адамдардың жүрегі құдай алдында таза емес олар жетекшілерді қорқытып өз дегеніне көндіруге тырысады қауым жетекшілеріне өздеріне қолайлы жағдайларда ғана бағынады жетекші жасық мінезді адам болса әлгіндей адамдар басшылықты өз қолдарына алады басқа қауымдарға барып қызмет еткенімде қорқыныш рухы жиі шабуылдайды неге бұлай болатынын өзім де білмеймін қорқыныш пен жасқан шақтық арам рух ол өзіне бой алдырған адамдар арқылы әрекет етеді оның ішінде сенушілер де бар киелі кітап былай деп ескертеді шайтанның жамандыққа түрткі салуына жол бермеңдер ефестіктерге арналған хат төрт жиырма жеті өз басымнан өткен бірнеше жағдайды баяндып бермекпін бұл әңгімелерімді оқыған адам мені рухани салаға көп мән беретін жын шайтанның соңына түскен біреу деп қалуы да ықтимал кейбір сенушілердің әр мәселені шайтанның ісі деп қарастыратыны рас өз жауапкершілігін шайтанға аудара салу ыңғайлы ғой алайда мұндай көзқарас назарымызды исаға емес шайтанға аударады киелі кітап болса шайтанға емес исаға қарауға шақырады басқа жаққа мойын бұрмай бар назарымызды исаға аударайық бастапқыда сенім жолын салған ол бізді сеніміміз арқылы құдай белгілеген мақсатымызға жеткізеді де еврейлерге арналған хат 12 екі осы аяттан ұғатыным исадан көз алмай өмір сүруіміз керек жолымызды шайтан бөгесе дұшпанымызды құдайдың сөзімен жайратып салып исаға ұмтыла беруіміз керек десек жасқан шақтық рухын бір жолай жеңіп шығу үшін оны әуелі таңы байыруды үйренуге тиіспіз Қорқыныштың арам рух екенін дәлелдейтін көптеген мысалдардың бірін айтып берейін Оң түтіктегі қауымдардың бірінде қатарынан бірнеше жиналыста уағыз айттым бірінші жиналыс жексенбі бүгіні таңертең өтті құдайдың құдіреті молынан төгілді осы жиналыстың бейне жазбасы бірнеше жыл бойы жазбаларымыздың топтамасында болды жиналыстардан кейін ешкім теріс пікір айтқан жоқ ешқандай теке тресте болған жоқ айналамдағы адамдардың барлығы жылы ұшырап жақсы лебіздерін білдіріп тұр дегенмен түс ауа көңілім ала бұртып, абыржыған күйге түстім. өзімді қолайсыз сезінемін бірақ оның себебін түсіне алар емеспін байқағаным көңіл күйім қорқыныш рухымен алғаш рет шайқасып жеңіп шыққан сол бір күндегідей кешкі жиналыста рухани билік жайлы уағыз айттым құдай көптеген адамның жүрегіне сөйледі уағыздан кейін бағушы мені қолымнан тартып кеңсесіне кіргізді де мына уағызың нысанаға дәл тиді деді қауым мүшелерінің бірі түс мезгілінде бағушыға қоңырау шалып бағушы бұл кісінің уағыздарымен келіспейтініңізді білемін Өз адамдарға тым қатал екен бүгін кешке болатын жиналыстан кейін бұл кісінің уағыз айтуына жол бермейтініңізге сенемін өйткені сіз адамсыз кешкі жиналысқа бармаймын үйде қалып сол кісіге қарсы мінәжат етемін депті бүгінгі көңіл күйімнің себебін енді түсіндім ол кісінің қателесіп тұрғанын түсіндірдіңіз бе деп сұрағанымда бағушы басын шайқады биязы мінезді адам еді бұл жағдайда құдайдың қолына тапсыруды жөн көріпті бағушы өз билігін дұрыс қолданып әлгі адамды түзеткенде мен өзіме қарай бораған рухани оқтың астында қалмас едім дұшпанға төтеп бермесек ол шабуылын тоқтатпайды қайта күшейте береді істі қолға алмасақ жағдай өзінен өзі өзгермейді сол күннен бағушы екеуімізде сабақ алдық қорқыныш рухының алдында иілмеуіміз керек құдай соны көрсетті құдайыма мың алғыс киелі рух не болып жатқанын біліп мені сахнада тұрғанымда арам рухқа төтеп беруге жетеледі өзімді шабуылдаған жынмен шайқасқанымды білмеппін сол кезде маған шабуыл жасалғанын бағушы білді уағызым ол кісінің көзін ашты сол қауымдағы жиналыстар ең мықты жиналыстарымның қатарында бағушымен жақсы дос болып кеттік қауымға тағы бірнеше рет Тағы бір, бір шайқас бақылаушы рух шетелде өткен семинарда уағыз айтуға шақыру алдым қатысушылардың саны мыңға жуық күндіз екі жиналыс кешке бір жиналыс өтетін болды алғашқы екі жиналыс өте жақсы өтті құдайға ұнамды өмір сүру тәубе ету жайлы уағыздадым дегенмен рухани әлемде қарсылық сезіледі екінші жиналыстан кейінгі үзілісті түгел дерлік өз бөлмемде дұға етумен өткіздім алайда еңсемді басқан ауыр жүк пен тұнжыраған көңіл күйім сейілер емес бұл қорқыныш әкелетін бақылаушы рухтың шабуылы екенін білемін маған қарсы сөз айтқан ешкім жоқ дегенмен дұшпаным адам емес шайтан екені анық мәрсенуші рухани деңгейде өмір сүруді үйренуі керек сонда жауға қай салада тойтарыс беруіміз керектігін киелі рух ашып беріп отырады киелі рухтың жетелеуінсіз мәселенің түп тамырына жете алмаймыз сол күнгі көңіл күйім дұшпанның шабуылы екенін білмесем күйзеліске не себепті ұшырадым екен осы семинарға келудің қажеті жоқ еді мұнда келгенше бала шағамның жанында болғаным дұрыс еді мен өзі не істеп жүрмін құдайдың аманатын орындап жүрмін бе қауымдарды аралап уағыз айтқанымды қоюым керек шығар деген ойлардың тұңғиығына кетер едім ақыры құдай тапсырған қызметімді атқаруға шамам келмей қалатын еді арам рухтың көздегені де сол назарым адамдарға құдайдың еркін жеткізуде емес өзімнің қара басымда болар еді сонымен кешкі жиналысқа баратын уақыт келді жолай күні бойғы көңіл күйімнің қандай болғанын аудармашыға айттым сөйтсем оның да жағдайы дәл менікінде екен екеумізді мен деген ауыр сезімдер бірдей сол жиналыста қорқыныш рухы жайлы уағыз айттым Мінәжәт еткенімізде, көп адам азат болды ертеңіне таңғы жиналыста сахнаға шыққанымда өзімді майланудан жұрдай сезіндім құдай үнсіз қалған сияқты құдайдан сөз келер деген үмітім бар сахнада бірнеше минут тұрдым жеке де адамдармен қосылып та мінәжат еттім майлану да киелі рухтың жетеле өде жоқ не істеуім керек екенін түсінер емеспін жау шабуылына тап болғанымды жүрегім сезеді әйтеуір нақты маған қарсы айтылған сөздердің күшін талқандауым керек екенін білемін киелі жазба былай дейді қандай қару жарақ саған қарсы жасалса да сені құрта алмайтын болады өзіңді айыптағандардың сөздерін әшкерелеп жоққа шығарасың жаратқан иенің қызметшілері осы игіліктерді еленетін болады оларды өзім ақтап аламын деп нық айтады жаратқан ие ишая пайғамбар 54:17. төрт сағымды сындырмақ болған арам рухтың шабуылына құдайдың сөзімен қарсы тұрдым өзіме қарсы айтылған әрбір сөздің әшкереленіп жоқ болуын бұйырдым жұрт не дейді деп уайымдаған жоқпын қайтсем де киелі рухтың жетелеуімен жүруім керек екенін білемін лезде жүрегіме жарқ етіп құдайдың сөзі келді құдай нақты нұсқаулар берді екі үш минуттан соң залдың іші құдайдың құдіретіне толып кетті отырғандар киелі рухқа кенелгені сондай шаттық пен күлкі басталды құдайдың құдіреті төгілді ұзақ уағыздың да қажеті болмады адамдар сағат үшке дейін тарамады көптеген куәліктер айтылды рухани бөгет жарылды жүрегім қуанышқа толды дұшпанның шабуылына рухани әлемде тойтарыс бермегенімде осының бәрі болмас еді кейін аудармашыдан мынадай әңгіме естідім осы қауымда қызмет етіп жүрген бір әйел семинардың кестесін көріпті де ұйымдастырушыға жолығып жиналыстардың бәрінде тек джон биверді ғана тыңдай береміз бе бізге басқа да уағыздаушылар керек депті сондағысы өзі де уағыз айтпақ екен сол әйелдің басқа да оғаш қылықтары бар көрінді адамдардың көзіне дәрі тамзып, немесе денесіне шарап жағып келі жазбаға қайшы келетін тағы басқа әдістермен арам рухтарды шығарады оның әрекетін әшкерелеген ешкім жоқ бағушы осылай қызмет етуіне рұқсат беріпті қауым жетекшілерінің жан қашып ымырашылдық танытуы жиі кездеседі мұны мойындауға мәжбүрміз текетіреске түскенше келсе салғаны жайлы сияқты шын мәнінде олай емес ымырашылдық түбінде жақсылыққа апармайды жиналыс аяқталған соң жетекшімен сөйлестім әлгі әйел жайлы естігендерім рас болып шықты жетекші семинар тақырыбын белгілеп жиналыстар кестесін бекіткеннен кейін барып сол әйел наразылығын білдіргені де рас екен бұл әйелдің бағушыны өз бақылауында ұстағысы келетіні мен үшін анық болды пікірімді айттым осы әйелге осы жерде жиналыс өткізіп әлгінде әдістерді қолдануға не себепті рұқсат бердің деп сұрадым джон ондай жиналысты бұл жерде өткізуге болмайтынын айттым деді бағушы киелі кітапқа қайшы келетін әдістерді қолдануға тыйым салсаң да бұл істің артында тұрған арам рух ешқайда кетпейді өйткені ол тәубе етіп күнәдан бас тартқан жоқ басты ниетің татулықты сақтау болғандықтан бойында бақылаушы рухы бар адамға билік бердің енді сол арам рух мағанда, өзмен келіспеген адамның қай қайсысына да шабуыл жасау құқына ие болды сөзімді түсінікті ету үшін өз өмірімде болған бір оқиғаны айтып бердім бірнеше жыл бұрын басқа қызметте жүргенімде жиналыстардың бірінде өте мықты табыну болды зал толған жастар еді құдайдың құзыры мен ғажап тыныштығы жүрегімізді толтырды көзімізден жас парлап ақты табыну қырық минутқа созылды бір кезде залдың іші тып тыныш бола қалды әр жерден сыбырлап айтылған мінәжат жатқана естіледі кенет бір жігіт бөтен тілде дауыстап сөйлей жөнелді түрі таныс емес ол сөйлеп тұрғанда залдағы көңіл күй өзгеріп сала берді әлгіндегі жанымызды рахатқа бөлеген тыныштық әпсәтте жоғалып мазасыздық орнады жігіттің жанында тұрған қыз түсініктеме берген болды онысы оғаш естілді қапелімде не дерімді білмей қалдым қыз сөзін айтып болғанша құдайдың құзыры сейіліп кетті әлдене деуге тым кеш қалған сияқтымын тамаша көңіл күй жоғалды жұртты отырғыздым да құрбандық жинадым сосын уағызымды бастадым сөйлеп тұрғанымда не болып кетті не деп тұрмын майлану неге жоқ деген ойлар мазалай берді айтып тұрған сөзімде құдайдың құдіреті жоқ өзімде бір тос қауылға тап болғандай күйдемін құдай берген дарынымның әсері сезілмейді неге екенін түсіне алар емеспін жұртты мінәжатқа шақырдым сонда құдайдан әлгі екеуіне қарсы тұр деген сөз келді жиырма минуттай уақыт өтіп кетті ғой кеш қалдым деп ойладым құдайдың айтқанын ысырып қойдым да әрі қарай дұға ете бердім мінәжәт жалғаса берді бірнеше минуттан кейін құдайым ау мінәжәтіміздан түк шықпады ғой дедім жүрегіме әлгі екеуіне қарсы тұр деген сөз тағы келді ол екеуіне жарты сағат өткенде қарсы сөз айтқаным оғаш көрінеді ғой жұрт мен туралы не ойлайды дедім ішімнен тағы он минут дұға еттік өзгеріс болмады әбден түңіліп жиналысты таратып жібердім жүрегімді ауыр жүк басып үйге қайттым неге бұлай болғанын құдайдан сұрағым да келген жоқ жатып қалдым таңертең еңсемді басқан жүк тіпті ауырлап кетті таңғы нәжәтімді бастадым ием кешегі жағдайды түсіндіріп берші дедім джон мен саған әлгі қыз бен жігітке қарсы тұр дедім ғой мен сені жетекші етіп тағайындағанда сол қызмет үшін жауапкершілікті саған арттым сонымен қатар билік бердім қызметті саған сеніп тапсырдым билікті саған бердім өзім барып араласпаймын адамға еден бағын күтуді тапсырған болатынмын шайтан адамды азғырғанда мен бұл күнәнің бүкіл адамзат үшін салдары қандай болатынын біліп тұрсам да жерге түсіп адамның қолындағы жемісті жұлып алған жоқпын мен бергенімді тартып алмаймын адамға берілген жауапкершілік те солай салдары қандай болса да адамның еркі өзінде қалды әлгі қыз бен жігіттің бойында бүлікшілік рухы бар сен оларға қарсы тұрудан бас тарттың сондықтан арам рухтың жиналыста өз үстемдігін орнатуына жол бердің сен билікті өз қолыңнан шығарып алған соң менің киелі рухым шегінуге мәжбүр болды құдайдан кешірім сұрап мұндайды енді қайталамаймын деп шештім осы әңгімені семинар ұйымдастырған бағушыға айтып бергенімде бүлікшіл әйелге не себепті той тойтарыс беруі керек ұға қойды жүрегіне ақиқат нұры құйылған оның жүзі де жайнап сала берді мен ол кісіні адамдарға рухани азық беріп қана қоймай оларды қорғауға да міндеттісің қойларыңды қауіптен қорғаймын десең жаумен қақтығысқа дайын болуың шарт деп жігерлендірдім біреуге жоқ деп айтуға тиіс екенді біле тұра кикілжіңге келмеу үшін иә дей салатын кездерің болды ма деп сұрадым иә джон сүйтетінім бар деді де сәл ойланып барып мұным екі жүзділік пе деп сұрады бас изедім дұрыс айтасың бұл екі жүзділік не болмаса ымырашылдық ол қорқыныштан туындайды дедім қорқыныш рухына бой алдырғаны үшін сол сәтте тәубе етті де бұдан былай батыл болуға бел байлады келесі кездескенімізде жайдары жүзбен мен азатпын деді жоғарыда келтірілген мысалдар әлбетте қалыпты жағдай емес жүздеген жиналыстарда уағыз айттым көбіне өзімді еркін сезіндім еркіндік пен азаттық қалыпты жағдай ал қарсыластық сирек кездесетін нәрсе дегенмен бірнеше мысалды сізбен бірге егжей текжейлі қарастырмақпын сізге пайдасы тиеді деп сенемін бұл мысалдар қызметке қатысты болғанымен олардан түйгеніңізді өмірдің қай саласында да қолдана аласыз қорқыныш рух яғни оны тек рухани құралдармен жеңуге болады рухани шайқасқа адами қарумен шықсаңыз күйрей жеңілесіз біз осы күнәкәр дүниеде өмір сүргенмен оның салты бойынша күреспейміз қолданып жүрген қаруларымыз осы дүниелік емес оларда құдайдың құдіреті бар солармен жау бекіністерін талқандаймыз оның дәлелдемелерінің қате екенін әшкерелейміз қорынтықтарға арналған екінші хат он үш бес қорқыныш атты дұшпан жан дүниемізге шабуыл жасайды оны психологиялық біліммен де позитивті ойлармен де жеңе алмаймыз оған қарсы қаруымыз құдайдың сөзін рухани семсер қылып ұстаймыз ефестіктерге арналған хат алты он жеті қорқыныш рухынан тайсалмай қарсы тұрсақ құдай берген дарынымыз лаулап жана бастайды келесі тарау осы жайында